хан ордасы. Қазақ даласындағы тұңғыш қазақ орыс мектебі ашылған мекен осы. Қазақ ұл баласын оқыту мүмкін, бірақ әйел баланы оқытпау мүмкін, иә? Бұл бірінші мәселеде. Екіншісі, басының бостандығы еркі мәселесі. Конечно, были люди, которые, откровенно говоря, продавали там своих дочерей, и, там, чтобы поправить там ситуацию в семье, да, у него там денег нет, скота нет. Өзінің балаларын, қыздарын бір уыс бидайға, бір нанға айырбастап жүрген нақты деректер бар ғой. В 29 году милиционер села Тарбагатай Утиев украл 16-летнюю дочь жителя села Покровка Тельнугутова и женился на ней. Отец этой девушки продал вторую дочь некому Баксабарову за 5 коров, дом, лошадь и жеребенка. Это в газете писалось. Ну, как продал, Колым получил, да? Бұнда қандай мәселелер бар еді? Қалың балға сатылу, немесе сүйгеніне тие алмау, немесе 18 жастағы қыздың 60-тағы шалға кетуі. Үшінші бір мәселе, олардың қоғамдық құрылысқа атсалысу, қатысу мәселесі. 20 ғасырдың басында қазақ қоғамында қазақ қыздарының қоғамдағы рөліне, хал-ахуалына байланысты проблема болды. Қоғамда проблема болды ғой, біз оны жоққа шығара алмаймыз. Проблема болды. Бақытсыз Жамал, Қалыңмал, Мұңлы Мәриям. 20 ғасырдың басында қазақ қыздарының халі мүшкіл болғанын ғылым да, әдебиет те растайды. Бірақ біздің фильм қазақ қыздарының түнектегі тағдыры туралы емес. Біздің фильм тарихи контекстке орай қазақ қызының жағдайы қалай өзгерді. Тек ер баласын тоқытқан қазақ қоғамында қыздың білім үшін күресі мен еркіндік үшін таласы туралы. Сонымен, көшпелі қазақ даласында қазақ қызының жағдайы қандай еді? Ол қалай және неге өзгерді? Это фиксирует там тот же Чукан Вайханов, когда говорит, что вот раньше женщины гораздо были более свободны, сейчас у нас начали там некоторые мужчины запирать их в юртах, они там выйти не могут, там заставляют их там закрывать лицо там, и так далее, в общем. Юрий Зуев деген тарихшы бар, көне түріктерді зерттеген ғой. Ол айтады, шамасы мына түрік қағанатында гинекократия болды дейді. Гинекократия ол әйелдің еркі, әйел еркі. Матриархат дейміз ғой, матриархат болмаса да, әйел еркі, ол әйел, кратия ол билік деген сөз. Хоть там во времена саков, хоть во времена хунов, древних тюрков, там пусть будет это будет Золотая Орда или Казахское ханство, это всегда было военно-демократическое общество. То есть это общество, в котором каждый воин. Соответственно, в таких обществах всегда роль и статус женщины выше, нежели там, в каких-то земледельческих государствах и так далее. Потому что, во-первых, женщины очень часто участвуют в военных столкновениях, об этом есть там куча свидетельств, куча источников. И это писали и о казашках там, в 18-19 веке, о том, что они берут оружие и вместе с мужчинами становятся. Когда у человека есть оружие, то его ты угнетать сильно не сможешь, над ним сильно властвовать не сможешь. Да? Это человек уже, который может за себя постоять. Это во-первых. А во-вторых, сам вот этот кочевой степной быт, он не располагает к тому, чтобы вот, какое-то давление оказывать. Например, казахи рода Харгисек шли в бой с кличем Харкабат. Казахи рода Турту шли в бой с кличем Жолбике. Это их праматери. И я думаю, вообще на самом деле таких боевых ключей, которые были связаны с женскими именами, было еще гораздо больше.
Ақселеу Сейдімбектің қазақтың ауызша тарихы деген мына кітапта қазақ қоғамы қызды шежіреге қосқанын Ақселеу Сейдімбек растайды. Тіпті қыздың атымен аталған рулар болған. Кете, Найманның мұрыны деген сияқты. Ал жеті жарғыда әйелдерді ұрлау адам өлтірумен тең болған. Әйелді зорлағандарға өлім жазасы кесілген. Осылайша әйелді өзінен кем тұтпаған қоғам қашан қызын малға сата бастады. Қыз хәлінің мүшкілденуі немен байланысты болды? Я считаю, что все-таки перелом он произошел в XIX веке. Это Казахстан входит в орбиту Российской империи. И самое главное, здесь распространяется новая экономика. Это вообще трансформация экономическая, социальная, это революция. Қазақ қоғамында әйел мәселесі, әйел тағдыры неге өзекті болды? Неге мысалы бұрын еркін бұла өскен қазақ қыздары, неге 19 ғасырдың соңында 20 ғасырдың басында кәдімгідей мәселе көтерілікте халге душар болды? Бұның себебі тікелей отарлықтан деп айтуға болады. Яғни патшалық Ресейдің отарлығы қазақ жерінің тек қана саяси дербестігінен ғана айырған жоқ. Оның ғасырлар бойы қалыптасып келген салт дәстүрін, таным түсінігін бәрін түбірімен өзгертті. Сондықтан салт санасы, саяси дүниесі отарға ұшыраған елдің әйел тағдырда бұл жерде өте сондай бір кілтең тағдырға айналды, яғни отарлық мәселесі. Это касалось не только женщин, но вообще населения, потому что большинство населения Российской империи оставалось неграмотным или малограмотным, независимо от национальности. И русская деревня была такой же нищей, бедной, в общем-то, да, в основном, как и казахский аул или горный кишлак какой-то. Қазақ қыздарының мүшкіл халымен күресу, құқығын теңестіру, ағарту 19 ғасырдың соңында басталды. Алаш қозғалысы әдебиет пен мерзімді баспасөздегі әйел жағдайының жиі айтылуымен қатар, әйелдерге арналған алғашқы мектептер ашыла бастады. 1887 жылы Алтынсариннің жетекшілігімен Ырғызда қыздар училищесі ашылды дейміз. Бірақ оның алдында Бөкей ордасында қыздар училищесі ашылған еді. Дәл осы оқу ордасына оқуға түсуге қиналып жүрген қазақ қыздарын киіз үйге жинап алып, жазда білім берген алғашқы ұстаз Хосни-Жамал Нұралыханова еді. Ағартушылар, үшінші спикер, бірінші дубль. Жалпы қазақ тарихындағы әйел теңдігі үшін күресті сонау Бөкей ордасындағы қыздарға арналған лицей гимназияларын ашуынан бастауға болды. Және ол кездегі негізгі инвесторлар осы мектепті ашуға бастамашыл болған, мұрындық болған, әлбетте ол сол кездегі еркектер болды. Өзінің қызына білім беруді миссия еткен, өзінің қызына инвестиция салған, менің қызым ұлымнан кем емес деп ойлайтын қазақ еркектері болды. Біз бұның артықшылық деп айта аламыз. Қазақ қыздарына білім берген алғашқы қазақ ұстаз әйел Хосни-Жамал Нұралыханова. Өйткені оның Бөкей ордасындағы ашқан мектебінің орны бар. Орны дегенде киіз үй ғой, енді Бөкей ордасында болған нақты білеміз. Не оқытылды о жерде? Онда енді Хосни-Жамалдың арнайы мектебі, оның құжаттары дейтін документтер табылған жоқ, архив документтері. Бірақ орыс қазақ мектептерінде алгебра негіздері, жағрапия негіздері, осындай жаңағы пәндер болды. Яғни діни емес, зайырлы білім берді ғой, Діни емес, олар жаңағы европалық білім, ғылыми білімдер, кәдімгі ғылыми мойындалған ғылыми білімдерді игеруге тырысты, соларды беруге тырысты. Әліпбиі, орыс алфавиті. Енді орыстандыру саясаты болсын, соған өте қатты мән берді ғой. Қанша қыз қабылданды, қалай жүзеге асты? Ең алғашқы осы қыздар гимназиясына қабылданған қыздардың саны 22 қыз қабылданған.
оны 7-еуі қазақ қызы болды, қалған 15-і орыс қызы болды. Енді жылдан жылға, яғни 1885 жылы 6 қазақ қызы болады, 23 орыс қызы болады. Сөйтіп жылдан жылға қазақ қызының саны төмендей берді қыздар гимназиясында. Себебі бұл орыс тілінде оқытылатын болды мектепте. Сөйтіп қазақ қыздарына бұл жаңағы қиындық тудырды. Осыған байланысты қазақ қыздарының саны азая берді. Сол кезінде кеткен қазақ зиялылары, қазақ балалары, Ресейдің оқу орындарына кеткен қазақ балалары қайтып келмеді. Сондықтан жергілікті халық орыс оқуына, орыс ілім білімі дегенге олар мүлдем сенімсіздікпен қарады. 1890 жылы деректер бойынша қыздар гимназиясында тек 2 ғана қазақ қызы қалады оқиды. Ал 1893 жылдары, яғни 10 жылдан кейінгі мүлдем қазақ қыздары болмайды осы қыздар гимназиясында. Міне осы кезеңде, осы қазақ әйелдерінен шыққан сол кезеңдегі көзі ашық деп айтуға болады, жаңағы алғашқы қазақ мұғалімі деп те айтуымызға болады. Құснайжамал Нұралиханова қазақ қыздарына арнап өз қаражатына мектеп ашуды қолға алады, ұйымдастырады. Ол мектептің мақсаты не еді? Училище бар ғой, иә, мысалы. Ал ол жаздық мектепті ашудың мақсаты не еді? Орысша үйретті. Себебі деген жаңағы қыздар гимназиясында, қыздар училищесінде деген орысша білім алды ғой қыздар. Оған қазақ қыздарының орысша білім алуға қиындық тудырды ғой. Ал Құснайжамал ашқан мектепті біздер бастауыш мектеп деп айта аламыз. Осы қыздар училищесіне бару үшін арнайы дайындады деп айтуымызға болады. Сабақтастық деген не? Құснайжамалдың мектебінен Алмор Азбаева, Әмина Мәмметова, алғашқы стоматолог Мүбина Ниязовалар түлеп ұшты. Олар батыс өңірдегі әйел теңдігімен күресті. Семейде Назипа Құлжанова бастаған ағартушылар әйел халін баспасөзде сайратты. Бірақ бұл тек әйелдердің әйел үшін күресі емес еді. Қазақтың көзі ашық, оқыған, тоқыған зиялы қауымы ер азаматтары қыз еркіндігі мен қыздың оқуы күн тәртібіндегі басты мәселе екенін түсінді. Себебі әлем осы бағытқа жылжып жатқан еді. Бір 1920-1925 жылдарда Назипа Құлжанова Қызыл Қазақстан деген журнал шыққан. Соның жауапты хатшысы 1927-29 жылдары әйел теңдігі деген газет шыққан, журнал шыққан. Соның бөлім меңгерушісі, сол жылдарда ол педагогика мәселемен айналысқан. Назипаның арманы қазақ әйелдері білімді болса екен, өнерлі болса екен, ғылым жолына түссе екен деген армандап кеткен адам. Арман сол болған. Әйел затының оқығандығын қолдаған. Сіздердің назарларыңызға ұсынғым келіп отырған мына еңбек. Бұл Назипа Құлжанованың 1927 жылы Қызылордада шыққан ана мен бала тәрбиесі туралы әдістемелік кітапшасы. Неліктен Назипа мен үшін жай журналист, алғашқы журналист, тілші емес, Назипа нағыз ағартушы. Себебі мына әдістемелік еңбегін оқып отырсаңыз, нағыз прогрессивті идеялар 100 жыл өтсе де қазірдің өзінде актуалды ойлар. Мысалы, Назипа Құлжанова бала мен ана өліміне қатысты 3 үлкен себепті алып шыққан. Бірінші себеп бала өліміне қатысты. Қазақ даласында 100 бала дүниеге келсе, соның 50-60-ы қайтыс болады дейді. Аналармен тілдессем, балам тұрмайды деп зарлаған аналар дейді. Ал Норвегия сияқты елде 100 баланың 7-і өледі дейді. Мұның себебі надандық дейді Назипа Құлжанова. Оқымағандық дейді. Себебі оқыған ана бақсы балгерге сенбейді. Ауырып жатқан, өлейін деп жатқан баланы балгерге тасымайды. Дәрігерге қаратады, оқиды. Сондықтан Назипа Құлжанова
ана мен бала өлімін надандыққа, оқымағандыққа алып келіп тіреледі. Және ананың оқуы, көзінің ашық болуы, осындай әдістемелерді оқу арқылы бала мен ана денсаулығын жақсартуын насихаттайды. Назипа Құлжанова айтады, қазақ даласындағы ер азаматтар әйелдің аналық қызметін қадірлемейді дейді. Цитата: қазақ еркегі жүкті әйелден буазды малды артық қадірлейді дейді. Сондықтан бұл еңбекте тек қана әйел баласының босанғаннан кейінгі күтінуі емес, ер азаматтардың аяғы ауыр әйелдерге деген қарым-қатынасы мен қолдау туралы да Назипа Құлжанова сөз көтерген. Сондықтан бұл нағыз ағартушылық еңбек. Ағартушылар, 4-ші спикер, 1-ші дубль. Назипа бүйтіп тұрып жазғанда, міне мына еңбекте ер азаматтарда оққан шығар енді мүмкін. Бірақ бір өте феминистік қандай немен ұрандармен және детально дейді ғой. Вот жаңағы жазған айлық деген не, бала қалай пайда болады деген сияқты. 100 жыл бұрынғы бұл ұятты дүние емес пе еді? Мысалы, бір әйел, жаңағы өмірі жаңағындай кітаптан өзінің айлығы туралы оқымаған. Бұл көрдіңіз бе? Сіз ұраға ұшырамады ма ер азаматтар жақтан? Бұл енді еркін ойлауы ғой Назипаның. Назипа еркін ойлаған адам. Сол еркіндігі болар деп ойлаймын. Қазақ қыздарының жай-күйі туралы ашық жазып, газетке жариялаған журналист қыздар дегенде біз Назипа Құлжанованы елестетеміз, қазақ газетін айтамыз. Бірақ одан әуелде 1911 жылы Айқап журналының 7-ші санында қазақ қыздарының аталарына деп жазған Сақыпжамал Тілеубай қызының мына мақаласы кәдімгідей наразылық болды. Ол қоғам үшін тым прогрессивті үндеу болды. Екінші, бір кемге тұтынатұғын орныңыз, қыздарыңызды мал секілді сатасыз. 13-14-тегі қыздарыңызды малға қызығып, 50-60-тағы шалдарға шырылдатып, қолынан ұстатып бересіз, көз жасына қарамай. Осыларыңыз жөн бе? 60-тағы шал 13-14-тегі қызға тең бола ма? Тең болатұғын болса, 13-14-тегі ер балаларыңызға 50-60-тағы кемпірлерді неге алып бермейсіз? Айқап журналына әркім мұңын жазып жатқан соң, мен дағы басымыздағы кеңесті қозғап жаздым. Журналға басылар деп үміт өтемін. Егер басылмаса, ерлер үшін шығарылған екен деп, әйелдер үшін шығарылмаған деймін де, бақытыңның жоқтығынан көріп қала беремін деп жазған екен. Сақыпжамал Тілеубай қызы осыдан 113 жыл бұрын. Әйел теңдігі мәселесін Алаш қозғалысы, Алаш қайраткерлері құжат жүзінде де және әдебиет жүзінде де көтерді. Оны қайдан білеміз? 1911 жылы қазақ елінің уставы дейтін құжат қабылданған. 1911 жылы. Бұл 17 жылғы бостандыққа дейін әлі біраз уақыт бар. Бұны жазған Барлыбек Сырттанұлы. Алашинский деген бір көнжігесімен жазады. Өзі 28 баптан тұрады. Сол 28 баптан тұратын құжаттың 12-ші бабында қазақ елінде ер мен әйел бірдей құқыққа ие. Ер мен әйел құқығы тең. Қазақи ерекшеліктер әйел құқығын қорламайды деп жазылған. Яғни құжат жүзінде бірден ашық анық айтып тұр. Алаш арыстары әйел теңдігін қорғаған, әйелдің бақытты болуын көксеген. Оның мысалы қазақтың тұңғыш романы Бақытсыз Жамал 1913 жылы жазылған. Немесе 1912 жылы жазылған Мұңлы Мәриям. Немесе тура осы жылы Испандияр Көбейдің Қалыңмал 13 жылы жазылды. Қалыңмал. 14 жылы Сұлтанмахмұт Торайғырдың Қамар сұлу жазылды. Акрам Ғалымовтың Айқаптағы мақалалары, Жиенғали Тілепбергеннің Бейімбет Майлиннің Шұғаның белгісі 14-15 жыл жазылды. Бұлардың барлығы нені айғақтайды? Сол уақыттағы оқыған зиялы қазақ азаматтарының мынау қараңғыда қалып жатырған әйел азаматтардың білімін көтерейік, олардың ой санасын көтерейік деген көксеген арман осы тілектен туып тұр. Бұл патшалық кезең болатын. Енді кеңес кезеңге қараңыз. Күнікүйдің жазығы, Қорғансыздың күні 22-ші жазылған. Балқия, Алтын Сақина Қошкенің. Немесе Мұхтар Әуезұлының тұңғыш
тырнақалды туындысы адамдық негіз әйел деп аталады. Адамдық негіз әйел. Оның барлығы осы азаматтардың шіркін мынау кемде қалып отырған қазақ әйелдері тезден бостандыққа жетсе деген ізгі арманнан туған. Қазақстанда ашылған тұңғыш арнаулы орта білім беретін оқу ордасы осы. 1903 жылы Семейде ашылған мұғалімдер семинариясы. Дәл осы семинарияда қазақ тілінен дәріс оқу үшін Торғайдан Семейге Нұрғали Құлжанов әйелі Назипа Құлжанова мен бірге келеді. Кейбір деректерде, Википедияда Назипа Құлжановада дәл осы оқу ордасында сабақ берген деген ақпарат бар. Бірақ бұл ақпаратты растайтын құжат жоқ. Дегенмен, Назипа Құлжанова күйеуі дәріс оқыған дәл осы оқу ордасында шығармашылық кештер ұйымдастырып, осы оқу ордасының студенттері Жүсіпбек Аймауытов, Мұхтар Әуезовтың шығармашылық қалыптасуына зор ықпал еткені сөзсіз. Бір 1914 жылдың 26 қаңтарында Семей қаласында Абайдың қайтыс болуына байланысты әдеби кеш өткізді. Сонда өзі жер үстінде жарғай деген әнді орындады. Жігіттер ойнардан күл қымбат деген Абайдың өлеңін мәнерлеп оқыды. Екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Және орыс қазақ тілдерінде баяндама жасады Абай шығармашылығы жөнінде. Сонда қараңыз, жап-жас оқытушы, ұстаз, география қоғам мүшесі жаңағы Назипа Құлжанова 27 жастағы қазақтың бүлдіршіндей қызы Абай жөнінде осындай ұлы пікір айтты. Абайдың жазғытұры жер үстінде жарғай деген өлеңдерін орыс тіліне аударған. Ол Сибирский студент деген журналға шыққан болатын. Ол 1915 жылы. Біздің ұлы классиктеріміз Аймауытов, Әуезов, әлемге әйгілі геолог Қаныш Сәтбаев, осылардың барлығы біз Назипа Құлжанованың шәкірттері. Бұл сол кезде жаңағы сол кезде Қазақ газеті, сол кезде Айқап журналы осы Назипаның өткізген сауық кештері жөнінде одан түскен қаражат қазақ жастарының жаңағы Омбыда, Том қаласында, Қазан қаласында, Мәскеуде, Петербургта, Уфада оқыған жастарға беріп отырған. Ең бастысы жаңағы қазақ жастарды оқыту. Қазақ әйелдері оқуға, тоқуға, еркіндікке ұмтылды. Қазақтың оқыған, тоқыған ер азаматтары, алаш азаматтары да қыздарды қолдады. Дәл осы көзқарас кеңес саясатымен үндесе түскен еді. Барлыбек Сырттанов жазған қазақтың алғашқы конституциясы, яғни уставынан бөлек, кеңес одағы әйел теңдігін заңмен құжат жүзінде бекіткен еді. Мысалы, 1920 жылы 28 желтоқсанда қалың малға тыйым салынды. 1921 жылы 14 маусымда көп әйел алуға заңмен тыйым салынды. А что касается Советского Союза, то да, Советский Союз уже поставил вопрос, то есть о полном законодательном равноправии, да, женском, то есть женщины могли избирать, могли быть избираемы, участвовать в госуправлении, там на них распространялось все это. Полноценными гражданами, да, становились, и действительно в этом отношении Советский Союз, он даже опередил некоторые там западные страны, да, мы знаем, что там у кого-то там того же равноправия там добились там после Второй мировой войны. Но
Здесь, конечно, это была, во-первых, часть идеологической кампании, да, то есть в то же время большевики, конечно, естественно, старались заручиться поддержкой женщин. Біздің жастық шағымыз патша үкіметінің тұсында өтті. Қалың мал үшін екінші, үшінші әйелдің үстіне байларға сатылған 14-15 жасар қыздардың тағдырына талай рет күйіндім де. Я, біз бұл күнге оңайлықпен жеткен жоқпыз. Во-первых, женщина было разрешено выступать в публичном пространстве. Вначале это вызывало осуждение, да, со стороны всех. Эту семью буквально в ауле клеймили, что чья-то келинка вышла там и выступает, да. Но потом к этому потихонечку привыкли. Мысалы, совет үкіметі қазақ әйелдерінің құқығын қорғап, оларға жаңатылысып, жұмысқа шығарып, орамалдарын шешкізіп, жаңағы қызыл үйлер дейді, сол кезде құрылған, олардың мүддесін қорғаған кезде бір жаны ашып, осы қазақ әйелі бақытты бола қойсыншы, ол деген өзінің баласын бақсыншы, керемет болсыншы деген мақсатты көздеген жоқ қой. Әйел адамдардың, қыз-келіншектердің саны көп қой, сандық тұрғыда алған кезде. Бұл деген үлкен жұмыс күші. Біз олардың барлығын баласын бағып үйінде отырғызып қоя алмаймыз, асырай алмаймыз. Сондықтан олар бізге тиімді жұмысшы болу керек дейді. Жан таласып, сол кезде олардың барлығын осындай бір сендердің мүдделеріңді қорғаймыз, сендердің құқықтарыңды қорғаймыз деп отырып, жұмысқа салу арқылы пайдалану көзделді. Оны да ескеруіміз керек. Өзіміздің үлгімізді жиі айтуымыз керек. Тек Ресей емес, Еуропа емес, ақш емес, Кондолиза Райс емес. Мен бала кезімде менің рол моделім Кондолиза Райс пен Меркель болатын, Ангела. Телеарнада соларды ғана көре беретін. Егер мен бала кезде Найля Базанованы білсем, мүмкін биологияны таңдайтын едім, және ол мен қазақ биологиядан докторлық қорғаған қазақ әйелі бар екенін мен білмедім. Неге? Себебі біздің тарих оқулықтарында олар жайлы сөз жоқ. Мүлдем жоқ. Тіпті 11-ші сыныптың қазіргі Қазақстан тарихын қарасаңыз, бүкіл тарихи тұлғалардың ішінде, дүниежүзілік тарихи тұлғалардың ішінде әйелдердің есімі 5%-дан кем. Қазіргі оқулықтар. Ал біздің ата-аналарымыздан біз не сұраймыз? Казашки вообще женщины отличаются большей активностью, мобильностью. Они быстро делают успехи карьерные, если они на это нацелены, да, по сравнению с женщинами Средней Азии. Но это наследие эмансипации Советского Союза? Не только. Это национальная культура, которая никуда не делась. Қазақ әйелі қолымен әлемді де, бесікті де тербетеді деген, өте мағынасы терең деп ойлаймын. Ол мультитаскинг қой, яғни барлығын үлгереді. Ол ана да бола алады, ол әлемді де өзгерте алады. Яғни ол 5 баланың анасы бола алады, біздің кейбір министрлер сияқты. 10 баланың анасы болуы мүмкін. Және саясатта да жүру мүмкін. Президентке де үміткер болуы мүмкін. Біздің қазақ әйелдер бәрін үлгерген, ана, әже статус оларға мәртебе берген. Қазіргі уақытта ел болам десең бесігіңді түзе деген сөзді көп айтамыз. Бұл Мұхтар Әуезовтің тіркес сөз ретінде, нақыл сөз ретінде көп жерге, көшелерде, билбордтарда жазылып тұр бұл. Бірақ соның тағы бір соңғы түйіні бар да, ел болам десең, тағылымыңды жөндеймін десең, бесігіңді түзе. Ал бесігіңді түзе үшін әйеліңнің халін дұрыста деген сөзі бар. Менің ойымда идеалды қазақ қызы бақытты. Оған ешқандай жаңағы нормалар қоймаймын, жаңағы индикаторлар. Ойбай, ол күйеуге шығу керек, бала табу керек, бүйту керек, сөйту керек деп білімді, қоғамда өзінің орнын көрсете алатын, дәлелдей алатын, білімді, білікті адам ретінде қалыптасып өмір сүрсе, сол идеал, сол арман.
Мен өзімнің ішкі жанымды, қалауымды, мақсаттарым мен армандарымды тарихта болған қазақ әйелдерінің образынан тапқаныма қуанамын. Біз білетіндей тек қана халі мүшкіл қазақ әйелдері ғана емес, Томирис, Батыр, Әлия, Мәншүк қана емес, қазақ тарихында білім ілімді іздеген, сабақтастық орнатқан, бір саланың басынан ұстап, сол саланың майын ішіп, жілігін шаққан қыздардың да болғаны бұл тарихи факт. Зерттеушілер аз. Тарихқа енгізушілер, насихаттаушылар аз, бірақ олар бар. Сондықтан мықты, білімді, еркін қазақ әйелі бұл батыстан таңған түсінік емес, бұл біздің өткеніміз, бүгініміз, болашағымыз.